Өкінішке орай біздің Қазақстан елінде бүгінде 90% халықтың басында несие бар. 700 мың айлық, 800 мың кредитім бар дейді. 100 мыңды қайдан тауып атсың десем, тауып атырмын, білмеймін, сол минуста жүрмін деп. Қаржылық сауаттылықтың бірінші деңгейі ол кіріс пен шығысты теңестіру. Мына соңғы статистика бойынша 0024 акциясы болған күні бір түнде біздің қазақ елі 5 миллиард теңгеге кредит алған. 1 миллион теңге кредит алда, үстіңе қымбат көйлектерді киіп ал дейді. Үнемдеу деген ол сараң болу, бейшара болу, жұрттан қалып қою емес. Ұрыс керіс, жанжал, сол бытовой ақша жетпегеннен басталады. Енді несие төлей алмағандықтан. Мына ақшада төзімділік, шыдамдылық, тәртіп, сосын жоспар керек. Осы 3-4 нәрсені балаға кішкентайынан үйрету керек. Тез байып кеткісі келе ма? Тез баюдың түбі шикі. Мысалы, үйде отырған келіншектер 5000 теңгеге лото сатып алып отырады ғой бір. Ставка қоюмен бірдей. Ставка қоюмен бірдей ма? Лотерея, лото ойнау, жаңа карта ойнау ақшаға. Оның барлығы лудоманияның бастамасы. Көлік ұтып ал дегенге Инстаграмдағы блогерлердің жарнамасына жүгірмеңіз деп айтқым келеді. Қайырлы кеш, қымбатты достар, сіздермен бірге мен Бибігүл Рамазанова. Біз BR подкаст студиясында кезекті подкастымызды түсіріп жатырмыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта республикаға белгілі 22 жыл еңбек өтілі бар қаржыгер маманы, қаржылық коуч, қаржылық сауаттылықты үйретіп жүрген және бизнес мотиватор, бизнес тренер, бизнес коуч Төлеуғалиева Әсел Жарасқалиқызы қонақта. Әсел Жарасқалиқызы, қош келдіңіз біздің Маңғыстауға. Рахмет. Енді біз сізбен бірнеше күннен бері халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы енді біздің тренингтерімізге бармай қалған, үйде отырған аналар бар, әкелер бар, менің оқырмандарыма жалпы қаржылық сауаттылық дегеніміз не? Сол туралы айтып бастасақ. Біріншіден, Бибігүл ханым, сізге үлкен рахмет шақыруыңызға. Келі Маңғыстауда жер басып, халыққа өз көмегімді тигізіп жүргеніме алғыс айтам. Ең бірінші сізге алғысымды айтам. Жалпы қаржылық сауаттылық дегеніміз ол бір үлкен білім. Кез келген отбасыда, кез келген азамат, мына ағылшын тілін білген сияқты, велосипед, машина айдау білген сияқты, кез келген адам өзінің ақшасына ие болуды білу керек. Бүгінгі уақытта біз өзіміздің ақшамызға ие болмағандықтан, ақшасыз уақытымыз бізге ие болып жатыр. Яғни күнделікті несие алуымыз, соның барлығы осының кесірінен. Ең маңыздысы қанша ақша табуда емес, тапқан ақшаны дұрысымен жұмсауда, дұрысымен реттеуде. Өкінішке орай біздің Қазақстан елінде бүгінде 90% халықтың басында несие бар. Ол несие тіптен 4-5 неседен көп несие. Ал 80% біздің қазақ елінде халық айлықтан айлыққа дейін өмір сүреді. Демек, осының барлығы, осы статистика біздің қаржылық сауаттылығымыздың төмен екенін көрсетеді. Барлық аудандарды араладық қой. Сол кезде мен танысым айтады, құдай, мына кісінің айтып отырғаны шын. Уф деп ай бітетін кезде кредитті төлейміз да, уф деп бірдем аламыз дейді. Осы кредит, несие, сол несие туралы айтыңызшы халыққа. Жалпы несие дегеніміз не? Несие дегеніміз біздің әлі қалтамыз жетпеген дүниелерді уақытынан бұрын ала отырып, оның үстінде үстемақыны төлеуге дайын болу. Яғни біздің әлі қалтамыз жетпеген дүниелерді біз алдын ала барып қарызға аламыз. Жалпы қарызға алу дегеніміз не? Қарызға көп кіретін адамның сол кісіде қаржылық қор жоқ деген сөз, және де қаржылық мақсат жоқ деген сөз. Біздерде көбіне жаңағы ащы болса да ол шындық, жұрттан қалмау мақсатында біз әр уақытта жаңағы санасып, жаңа көре алмаушылықпен, қызығушылықпен, эмоциялық түрлі шешімдермен, жаңа маркетингтің құлы болып, сондай жаңағы артық іс-әрекет жасап жатамыз. Оның барлығы кез келген мына торговый дом дейміз ғой, оның бәрінде қарастырылған. Азамат бір айналып шықпаса, ол этаждан шықпайды. Ол бір айналып шыққан кезде 2+1
2+1-ді алады. Бүгін соңғы күн ала қал, соңғы күн акция бере қал деген жаңағы соңғы күн жаңа 0024 0012 рассрочканы ала қал деп. Мына соңғы статистика бойынша 0024 акциясы болған күні бір түнде біздің қазақ елі 5 миллиард теңге кредит алған. Яғни біздің қазақ елі жалпы эмоционалдық түрде зат сатып алады деген сөз. Мына жалпы қаржылық сауаттылық дегеніміз ол ең бірінші қаржылық тәртіп. Мына қаржылық сауаттылық дегеніміз ол ертең бүрсігін келесі жылы басталатын, дүйсенбіден бастап арықтаймын, дүйсенбіден бастап бүйтем сөйтем емес. Қаржылық сауаттылық дегеніміз тура бүгін ақшаға қатысты біздің жасаған іс-әрекетіміз. Яғни, егер сіз бүгінгі күнде қолыңызға айлып отқан айлығыңыз 100 мың теңгеге, 200 мың теңгеге ие бола алмасаңыз, ертеңгі уақытта сіз миллион теңгеге ие бола алмайсыз. Ең маңыздысы жаңа келген ақшаны ретімен жұмсай отырып, қандай да болмасын соманы аштыққа алып қалу. Аштық деген білесіз ғой, атам қазақ аштықымен нан басқан. Аштық деген сол аштықны көбейту, сол артта алып қалу. Ең бірінші мына қаржылық тұрғыдағы шетелдік ең үлкен кеңестердің бірі, ол ең бірінші жаңағы өзіңе өзің төлеу қабілетін қалыптастыру. Біздерде мына тәртіп болмағаннан кейін бастаймыз, 5-6 кредит алып аламыз, ол кредиттер жабылмайды. Негізінде кез келген уақытта өзім осы 20 жыл банкте тікелей клиенттармен жұмыс жасаған кезде, кез келген клиент несие алған кезде ойлайды, мен ертең жауып тастаймын, отпускной түседі, бүйтеді, сөйтеді, малымды сатам, шөп сатам, ертең бидай сатам дейді. Бірақ оның 99% несиенің соңғы күніне дейін жүреді. Сол несиенің соңғы айы болған кезде еще ойлап жүреді, мына несие бітеді, 50 мың теңге болса тағы қандай кредит алсам екен деп. Холодильниктің кредиті бітті, енді телевизор алсам екен деп жүреді. Сондықтан негізгі мақсат мына қаржылық сауаттылықта ол кіріс пен шығысты реттеу ең біріншісі. Екіншісі шығысты азайту. Мына біздің жалпы қаржылық сауаттылықтың өзінің деңгейі бар. Бірінші, екінші, үшінші мына ағылшын тіліндегі элементари, pre-intermediate сияқты өзінің деңгейі бар. Қаржылық сауаттылықтың бірінші деңгейі ол кіріс пен шығысты теңестіру. Өкінішке орай біздерде қазір отбасыда мына 100 мың теңге алса, соның 70 мың теңгесі кредитке кетеді. Мына қазақта өте жақсы сөз бар, көрпеңе қарап көсіл деген. Біз мына көрпеңе қарап көсілмей алға жүреміз да, әрине алға жүрген жақсы, дұрыс, бірақ оның да өзінің шегі болу керек. Ақшаға қатысты іс-әрекеттің шегі болу керек. Ең бірінші қаржылық деңгейдің бірінші этапы ол кіріс пен шығыстың теңеуі. Яғни бір айда қанша айлық алдық, сол айлыққа өмір сүруді үйрену. Сонда ғана біз кредитке кірмей үйренеміз. Ол бірінші. Екіншісі, сол өзіміздің шығысымызды жаза отырып күнделікті. Біздерде мына бәрі күшті бастайды. Мына кейбір психологтар айтады, күшті дәптер сатып ал, новый қымбат, новый күшті ручка сатып ал, сосын соның бәрін жаз дейді. Керек емес ол үшін. Кез келген 12 беттік дәптерді алып, шығысымыз жазамыз. Шығысты біз реттей алмай, кірісімізде береке болмайды. Шығысты міндетті түрде жазу керек. Сол кезде шығысты біз реттей отырып, мына өзіміздің тапқан пайдамыздың қайда кетіп жатқан, қалай кетіп жатқан, не үшін кетіп жатқан біз әр уақытта анализ жасауымыз керек. Жалпы бізде анализ жоқ. Біз бір қателеп жасай береміз. Мына адам басындағы несиенің көбею себебі біз бір несиемен жабамыз. Сонда өзі түсінбей отыр, қалай ол миллион, 2 миллион, 3 миллион қалай қарызға кіріп кеттім деп таңғалып отырады. Демек, осы қағидалардың бірі қаржылық сауаттылықтағы несиеге қатысты, бір несиені екінші қарызбен немесе несиемен жаппау. Үнемдеу деген ол сараң болу, бейшара болу, жұрттан қалып қою емес. Үнемдеу деген өзіңіздің бүгінгі күніңізді реттей отырып, ертеңгі өзіңізге жарқын болашақты қамтамасыз ету. Себебі мен өзім бір туысым бар, өткенде әңгіме айтып отырсақ, 700 мың айлық, 800 мың кредитім бар дейді. 100 мыңды қайдан тауып атсың десем, тауып атырым білмеймін, сол минуста жүрмін деп. Совсем толысып кеткен, інжірғасы түсіп кеткен, дым мотивация жоқ өмірге деген, кәдімгі қарап отырсам. Ал бірақ қарап тұрсаң 700 мың теңге аз ақша емес қой. 700 мың теңге 2-3 үйдің айлығы мысалға, былай қарағанда. Жалпы мына тағы да айтып тұрғаным, сол мына сен миллион тапсаң да 100 мың теңгеге игере алмасаң, сен миллион теңгені де игере алмасың. Ол бір. Екіншіден,
біздің қазақ халқында несие төлеу мәдениеті бар да ақша жинау мәдениеті жоқ. Яғни біз қанша аламыз до конца соны жойып үйренгенбіз да. Ана бұның бәрі психологиялық тұрғыда мен түсінем. Біздің мына жоқшылықтың адамы болды көбіне. Совет үкіметінің қалдықтарымыз ана автолакпен келіп, баяғыда соңғы 2 колготки сатылып, соңғы 2 кастрюль сатылып жататын еді ғой. Сол заманда біздер жоқшылықта, ата-анамыз солай өскен, үлкен кісілер солай өскен. Бірақ ол жоқшылықтан біз қазір шықтық. Қазір ақшаң бар болса, кез келген затты да алуға болады. Кез келген затты. Сондықтан мынау кредит беріп жатыр екен, 2+1 екен, жаңағы бүгін соңғы күн акция екен деп кез келген көрінген нәрсені ала бермеу керек. Бізде жалпы ысырапшылық. Әйел азаматтың үйінде 11 көйлегі бар, ертең тойға баруға әдет нечебе киетін киімі жоқ, 12-ші көйлекті рассрочкаға сатып алады. Бір тойдың өзіне ысырапшылық жасаймыз біз. Ол менің қазақта той болмасын деген ниетім емес. Болсын, бірақ кез келген нәрсені логикалық түрде ойланып, дұрыс шешім қабылдап, дұрыс өзіңнің ақшалық жолыңды тек қана өзің ғана реттейсің. Біздерде мына жалпы ақшаға қатысты сұрақ ол өте қиын сұрақ. Әйел азамат пен ер азамат арасында, бауырлар арасында, әке-шешесі арасында көп уақытта осы ақша мәселесі жақсылап талқыланбайды. Жоқ кезде ғана талқыланады да, бар кезде талқыланбайды. Мына өкінішке орай банкке адамдар барған кезде әйел азамат ер азаматтың басына несие бар екен, ер азамат әйелдің басына несие бар екен, сол кезде біліп жатады. Кейбір кезде сол кезде түсінесің, бір жанұяда отырып адамдар бір-бірімен сөйлеспейді. Мына балаға қатысты қаржылық сауаттылық, жанұяға қатысты қаржылық сауаттылықтың барлығының біздің мына келесі қағидаларының бірі ол отбасылық бюджет. Сол отбасылық бюджетті осының барлығы ер азамат, әйел азамат, үйдегі бала-шағаның барлығы отбасылық бюджет арқылы қарастыру қажет. Сонда ғана береке болады. Сонда ғана мүмкіндік болады. Және де мына қарыздың көбеюі, кредиттің көбеюі ешқашан жақсылыққа келмейді. Мына мен әр уақытта айтам, несиесі бар адамның қалтасы тесік. Тесік қалта. Оған қанша ақша салсаң да ол түсе береді, тесігінен түсе береді. Кредитті жаппай ақша реттелмейді. Мен отбасы банкпен үй алдым ғой 9 жылға. Сол кезде айтады, досрочно жаппа. Не керек досрочно жауып? Осылай асықпай 9 жылда бітіресің дейді. Сосын мен айтам, қой досрочно жауып тастау керек на кредитті. Сол кезде олардың несі, ой бәрібір девальвация, ой бәрібір кетіп жатыр сот, сен ты же копейки платишь деп маған сөйдейді. Сол да бұрын мен 9 жылға алдым, былтыр мен 3 жылда жауып тастадым. Сол нені, ипотеканы. Сосын қанша экономдадыңыз сол? Экономдадым ғой сол. Себебі мен отбасы банкпен 50-де 50 қылып алдым да 9 жылға, соны тездетіп 3 жылда жауып тастадым. Мысалға сіз егер график погашениеңізді қарасаңыз, өзіңіз көресіз 1,5 миллион, 2 миллион теңге сіздер экономдайсыздар. Кез келген уақытта алдын ала несиені жабу, ол төлейтін пайыздан кету. Яғни сіздің төлейтін пайызыңыз ол сіздің негізгі пайдаңыз ғой. Ол сіздің негізгі келіп тұрған кірісіңіз. Сіз сол кірісті сақтап қалып отырсыз. Мына несие алған кезде несиенің көптеген жабу түрлері бар. Соның ішіндегі жұмыс жасайтын 2 түрі бар. Жалпы несие жапқан кезде. Мына кез келген азаматты мен біріншіден несие жабуға шақырам. Несие жабылмай ақшаның шеті құралмайды. Мына адамдар алады зарплатасын, өзі санақ қояды, зарплатасы уже жетпейді, ертең әлі зарплата алған жоқ, ертең зарплаты, бүгінгі шығыстары ертең зарплата уже жетпейді. Ақшаны әлі зарплата алған жоқ, уже настроение жоқ болып отырады. Неліктен? Неге десеңіз, біз қарызға, жаңа кредиттің бәрін төлеуге жауып тастаған кезде тіпті үйдегі анау-мынау шығыстарға да ақша қалмай қалады. Кредиттің көптігінен, кредиттің сомасының көптігінен, санының көптігінен. Сондықтан 2 түрлі жолмен несиені жабуға болады. Бірінші психологиялық жол. Ол дегеніміз жаңағы 5 басында несие болса, соның ең аз негізгі борышын ала отырып, сол несиені жабу. Сөйтіп бірінші несиені жабу, мысалы 200 мың теңге қалса, ай сайын соны 2 айда бір частичный досрочный погашение жартылай жабып отырып, немесе досрочный погашение жасап, мына бәрі ниеттен басталады.
Сіз мына кредиттерді мен жауып тастаймын деп ниет еткен күннен бастап сіздің өзін оңтайланасыз. Оны сіз кез келген азамат өзі білет ақшаны қалай тауып, қалай жау керек екен. Сондықтан жаңағы 200 мың теңге кредит алып бірінші жауып тастайсыз, сонда 5-ші кредит кетеді. Тағы біреуін жаңа 200 мың теңгеден босаған кредитке орнына тағы не алсам емес, сол босаған сома ай сайынғы кредит төлейтін сома 25 мың теңге, 50 мың теңге болса, сол ақшаны жаңағы 4-ші кредитке жіберу. Аз қалған негізі борышы. Сөйтіп барлық кредитті жауып тастау мүмкіндігі бар. Ол психология жол, жаңағы ол мынандай адамдарға арналады. Мен итак айлықтан айлыққа жете алмай жүрмін, ақшам жетпейді, мен оны қайдан алам, қалай жабам деген азаматтарға арналады. Ал егер менің ақшам бар, әл-ауқатым бар, әйтеуір бір нәрсе қылып мен жаба алатын мүмкіндігім бар десе, оның екінші қаржылық жолы бар. Қаржылық жол дегеніміз аламыз, жаңағы бір бет қағазға жазамыз, қанша негізгі борыш, қанша қалды, қанша пайыз, қанша переплата көреміз. Ең қымбат несие қайсысы? Сол несиені бастап жабамыз. Неғұрлым жаңа қымбат несиені бірінші жапсақ, соғұрлым сіз өзіңіздің үстіндегі переплатадан ертерек құтыласыз, жаңа көп төлейтін пайызыңыздан. Мысалы, көп уақытта оның ішіндегі кішкене екі саласы бар. Бірінші саласы, мысалға, кейбір кезде сіз ең қымбат несиесін таңдауыңыз мүмкін. Екінші жағдайда сіз жаңағы ең соңғы алған несиелерді таңдауыңыз мүмкін. Ол да мүмкін. Неліктен кез келген қаржылық ұйымға бірінші жылда сіз негізгі пайызын төлеп тастайсыз. Мына қарапайым халықта оны білет, миллион теңге қарыз болса, бір жыл төлеп жүреді, әлі 900 мың теңге қарызы болады. Иә. Сонда бір жыл бойы бәлен соны төлеп келді, әлі тек негізгі борыштан 100 мың теңге ғана шегерілген. Сондай жағдайда басында көп пайыз төлемес үшін соң қалған несиелерді тезірек, ақшалай алған несиелерді тезірек жабуға тырысу қажет. Сонда ғана ақшаның шеті құралады. Несие жабам деген ниет болса, өзінің жоспары болса, міндетті түрде кез келген несиені жабуға әр мұғалім де, жай азамат та, жұмысы бар да, жұмысы жоқ та, оның әрқайсысының оған мүмкіндігі бар. Оған ниет керек, шешім керек. Және де мына қаржылық сауаттылық, жаңа айтып кеттім ғой, күнделікті қабылданған ақшаға қатысты шешім деп. Біздер былай ойлаймыз, жарайды 1000 теңге ғой, жарайды 5000 теңге ғой деп. Сол миллионда сол 1000 теңгемен 5000 теңгеден құралады. 100 мыңда сол 1000 теңгеден құралады. Сондықтан біз кез келген ақшаға немқұрайлылықтан қашу керекпіз. Дұрыс саналы түрде мынау ақша менің еңбегім, мен бұл ақшаны бір ақшаға қосайын деген ниет болса, ақша тез жиналады. Мысалы, бір психологтар бар. Инстаграмда қазір коуч психологтар толып кетті ғой. Өзіңнен ештеңе аяма. Өзің қымбат кафеге бар. Күніге бір күшті қымбат кофейнядан кофе іш. Қымбат жерлерде жүр. Өзіңнен ештеңе аямасаң, саған ақша келе береді дейді. Тіпті бір алдында хиджаб киіп алған бір қызды көрдім. Тупы барда 1 миллион теңге кредит алда, үстіңе қымбат көйлектерді киіп ал дейді. Сол кезде сенің өзіңдің самооценкаң өседі, өзіңді жақсы көріп бастайсың, сосын сен сол несиені жабуға тырысасың дейді. Қалай ойлайсыз? Енді мен психолог емеспін, бірақ қаржылық тұрғыда мен айтарым, оған сен бір күн қымбат киіммен бір апта самооценкаң күшті болып жүретін шығар. Одан кейін бәрібір, егер ол самооценка жоқ болса, ол самооценка іштен шығатын нәрсе, ол сырттан келетін нәрсе емес. Сондықтан мына жалпы қарызға кіріп, жаңағы кредит алып, әдемі жерден 1000 жерден жүрсең де, сана сезімің өспесе, өзің сол бағытта дамымасаң, оның бәрі бестейін. Мына ең бірінші қаржылық дені сау адам, қаржылық сау адам, ол өзінің қаржылық анализін жасап отырып, менің мына жерде мынау жерім дұрыс емес деп, соны мойындай отырып, өзінің сол бағытта жұмыс жасауы. Мына азаматтар, мен ауырмаймын деп, шынымен де ол ауыр жүрсе бір күн өледі ғой. Сол сияқты. Менде бәрі күшті, менде кредит жоқ екенін көрсетіп, біздер неліктен банкке жүгінеміз? Біз үшінші адамнан, бауырымыздан, нағашымыздан, туған туысқанымыздан, досымыздан қарыз сұрағымыз келмейді. Біз гордыймыз өзімізше. Гордый болғанда, ал бізге онлайн кредит ала салған оңай.
неге десең ешкімнен сұрамайсың, ешкім иілмейсің, кез келген сенің эмоционалдық уақытың әртүрлі ұйтқып тұрған кезде кез келген қате немесе дұрыс шешімдер қабылдайсың, иә. Сол кезде сондай дүниелер болмас үшін және де сол дүниелер болған кезде әр уақытта мына біздің ішкі сезіміміз, ішкі алай-дүлейіміз, мына жалпы өзіміздің мына эмоциямыздан өзіміз биік болуымыз керек. Өзіміздің нәпсімізді дұрыс бағындыра білуіміз қажет. Иә. Сол кезде ғана біз өзімізді өзіміз бағындыра алмасақ, бізге ешқандай қымбат сөмке, қымбат портмоне, ол қымбат портмоненің ешқандай қандай пайдасы бар, оны шауып барып бренд сатып алу, егер ішінде бір түйір дұрыс ақша болмаса. Иә. Сондықтан тесік қалтаны бітемей байлыққа жол жоқ. Ол гарантированно кепілді түрінде мен қаржыгер ретінде айтам. Ал егер жоқ, олай бүйтпе, сөйтпе, қымбат кафеге бар, миллион теңге ал, қымбат киім ал десе, оның соңғы жолы белгілі. Ол бір алады, екі алады, үш алады, бір күні блокқа түседі, арестқа түседі, ары қарай ол заңды құқығынан да көп айырылуы мүмкін. Сондықтан менде ақша жоқ па? Жоқ екенін мойындау керек. Ақша өмір бойы жоқ болуы мүмкін емес. Ол болады, келеді, бар, ол ақшаны табуға болады. Вообще ақша жоқтық ол проблема емес. Кез келген екі қолы, екі аяғы сау азамат кез келген ақшаны таба алады. Бәрі таба алады. Барлығының қолынан келеді. Бірақ ол үшін нақты мотивация керек, нақты қаржылық жоспар керек. Біздер қаржылық жоспарсыз жүреміз. Ана ескексіз қайғы сияқты қай уақыттан кім реклама береді, сол рекламалық дүниені алып, өзіміздің өмірлік жоспарымыз жоқ. Егер азамат таңертең кешке дейін өз несиесін төлей алмай жүрсе, қайдағы ода жоспар? Сондықтан тесік қалтаны бітейміз, жаңағы қарыздарды жабамыз, жеке тұлға адамның алдында қарыздарымызды жабамыз, ломбардтан алған қарыздарды жабамыз. Соның барлығын жауып, реттей отырып, кез келген затқа ақша жинап та жеткізуге болады. Құрсын сөйтіп жүрген кезде қартайып кетеміз деп айтуы мүмкін бір кісі, бірақ қартаймай да оған жетуге болады. Өзіңіз мысалға ақшаңызды жинап сатып алған 100 мың теңгенің нәрсесі, сіз оны кредитке алған кезде 180 мың қылып қайтарасыз. Одан да сіз 5-6 ай шыдап, экономдап, олай да сатып алсаңыз болады. Ол үшін жүгіріп несиеге әр уақытта барып қажет емес. Біз несие алып үйренгенімізде етімізге кірген ол несие. Несиесіз өмір сүре алмаймыз, жаңа айтып тұрмын ғой. Холодильниктен кредит біткен кезде орнына телевизор алсам екен деп ойлап тұрамыз. Сондықтан ең негізгі мақсат жаңа қаржылық сауаттылықты осы бағытта арттыру. И рассрочкаға алдым ғой дейді. Қалай ойлайсыз рассрочка? Жалпы мен рассрочка қарсы емеспін. Бірақ бөліп төлеу да ол. Несиенің ақылды және ақылсыз несиелер бар. Егер сіз мысалға бұна ұялы телефонмен видеоға түсіріп, жұмыс жасап, тауар сатып отырсаңыз, бұны рассрочкаға алуға болады. Ал егер сіз бұл ұялы телефонды алып үйде жатсаңыз, ол сізге ешқандай жұмыс жасамайды. Ешқандай ақша әкелмесе, сізге ол жұмыс жасамаса, онда оның телефонның ешқандай сізге пайдасы жоқ. Жалпы бұл телефонды да, кез келген ноутбукты да 20-30% арзан алуға болады. За наличку. За наличку. Рассрочкаға сатылған кезде оның ішінде клиенттің төлейтін пайызы қосылған. Сол тауардың ішінде. Сатушы адамда ол Каспийдің үстінде комиссиясын немесе басқа да банктердің комиссиясын үстіне қосып қояды. Енді өздеріңіз бизнесмендердің өздері біледі, жаңа анау-мынау заттар сатып біледі. Сол жаңа үстіне банк саған рассрочка берсе, саған 10 мың теңгенің затын сатсаң, саған 8 мың теңге түседі тек қана. 8 мың жарым теңге түседі. 8 мың жарым теңгені комиссия ретінде басынан ұстап қалады. Яғни клиент оны көрмесе де, ол заттың құнында ол пайыз салынған. Сол затты да басқа жерден арзанға қолма-қол ақшаға сатып алу мүмкіндігі бар. Сондықтан рассрочкада тегін беріп жатыр екен, өз ақшамды төлеймін ғой, жайлап бүйтем ғой, сөйтем ғой дегенде, ол да бір переплата бар. Переплата бар. Біріншіден переплата тауардың құнында. Екінші, жаңа рассрочка көбейіп кеткен кезде сол несиенің саны кейбір кезде азаматтар тіпті 12-18 кредитке дейін алып отырады жаңа рассрочка. Мен өзім таңғалғаным, 12 кредиті бар мен бір жұмысшымның. Алдында сбор ашып 4-өн қатарынан жауып тастадым ғой. Енді менде кілең мүмкіндігі шектеулі жандар ғой.
Сол кезде мен бір қызға көмектестім, жолдасынан ажырасып жатыр, үйі жоқ, өзім қазір жатақханаға орналастырып қойдым ол кісіні. Сол кезде мен оған көмектестім, бірақ сонда шошып кеттім, мына 10 кредиттік мүмкіндігі шектеулі адамға Каспи қалай берген деп. Ол мына біздерде жаңағы жоғарғы пайыздық кредиттардың тәуекелі риск дейді ғой, тәуекелі жоғарғы болғандықтан ол адамның бұрын соңды несиені алып жабуына байланысты жаңағы шотындағы ақшаның келіп кетуіне, жаңағы выпискаға байланысты ол ақшаны шамалап жаңа кредит алушының, қарыз алушының шамалап төлем қабілетін болжай отырып солай беруі мүмкін. Негізінде мен өзім де таңғаламын, мына заңдамалар жазып жатыр, қазір 50%-дан көп несие беруге болмайды деп, бірақ кейбір уақытта кейбір азаматтарға ол емес сияқты. Иә. Енді осы менің оқырмандарыма айтыңызшы, мысалы отбасы бюджет қалай жоспарлайды? Отбасылық бюджетін жоспарламайтын адамдар бар. Содан кейін жалпы мен түсінгенім осы жасқа дейін барлық ерлі зайыптың арасындағы осы ұрыс керіс жанжал сол бытовой ақша жетпегеннен басталады. Енді несие төлей алмағандықтан, несиесі просрочка болғасын, екеуі де напряженка, қазір сәл бірдеңе болса телефоныңнан Каспиін олардың не істеп тастайды, блоктап тастайды. Өзіңіз ойлаңызшы, тіпті Каспиді блоктамай-ақ сет жоқ болып қалса, бір ақшасыз қалғандай боламыз ғой қазір. Сет жоқ болып қалса, біз ешкім емеспіз, телефонымыз уже мына iPhone сөнсе бітті, зарядкасы бітіп қалса да бітті. Себебі бізде бәрі ақша осының ішінде. Со айтайын дегенім, барлық ұрыста, ажырасуда, қазір Қазақстан енді ажырасудан алдыңғы орында деп жатыр. Сол үшін отбасының бюджетін ерлі зайыптылар, сол отбасы бюджет туралы айтып беріңізші, жоспарлау. Отбасылық бюджет деген үйде жиналыс жасаудан басталады. Жалпы кез келген 2 азаматтың кірісі, 3 азаматтың кірісі орта қазанға салынып, жанұялық кіріс және жанұялық шығыс саналу керек. Жанұялық кірісті қадағалап, жанұялық шығысты реттеп отырсақ, қадағалап, реттеп, азайтып отырсақ, оның үстінен жиналған ақша қазанда қалай береді? Өсет, 1 айда, 2 айда, одан кейін барып отбасылық бюджет, отбасылық қаржылық мақсатқа жұмыс жасау керек. Осының барлығы ауызбіршілік, татулық, бір мақсатқа жұмыс жасау, соның барлығына әкеледі. Неліктен жаңа мен басында айтып кеткендей, әйел азамат ер азаматтың несие алған, ер азамат әйел азаматтың несиесін алған, немесе әке-шешесі баласының несие алған көп уақытта білмей жатады. Неге десеңіздер, үйде бір-бірімен олар сөйлеспейді. Сөйлесу керек, бір-бірімен біріне бірі айту керек, бір-біріне бірі сену керек. Біздерде мына жаңа өзіңіз айтқан сияқты псевдо кейбір мамандар өзіңді жақсы көр, бүйт сөйт деп адамдарды көп уақытта жолдан тайдырады. Оның барлығы ең бірінші білесіз бе неге әкелетінін? Эгоизм мен менменділікке әкеледі. Балаға қаржылық сауаттылықты қалай үйретеміз? Балаға қаржылық сауаттылықты қанша жастан бастап үйретем деп көп сұрақ келеді. Бала қай уақыттан бастап ақша сұрайды, сол уақыттан бастап балаға үйрете беру керек. Ол қазіргі балалар өте дамыған, 5-6 жастан бастап олар ақша сұрай бастайды. Сол кезден бастап ең бірінші нәрсе балаға ақшаны беру. Ол өзінің лимитімен 500 теңге болуы мүмкін, 200 теңге болуы мүмкін. Сосын жаңа 500 теңгені берген кезде, міне мен кәмпит алуға 500 теңге беріп, оның сол қайтарымыз дачасын санатқызып үйрету. Сосын сол дачаны қайтан әкеліп орнына қоюды үйрету. Екіншісі. Үшіншісі, қалған дачаны жоймай, экономдап, копилкаға салдыртып үйрету. Осы 3 нәрсе. Осы балаға құттайынан бастап сол 3 нәрсені үйрететін болса, бала қаржылық сауаттылығы басқаша болатын болады. Бала біріншіден тек керегін алып үйренеді, екіншіден ақша жинаған кезде
өзің тоқтатуды үйретеді. Мен сізге бір күшті жасалған эксперимент жайында айтып берейін. Стэнфорд университетінде мына ақ зефир берген балаларға 15 баланы таңдап алған, 15 балаға бір зефирді үйлестірген. Сосын бір зефирға үйлестіргенде айтқан балалар, сендер мына зефирді жемеңдер. Егер сіздер жемей күтсеңдер, 15 минуттан кейін біз сіздерге екінші зефир береміз деп. Сөйтіп 15 минут күткен, кішкентай 5-6 жастағы балалар, балабақшада болған эксперимент. Сөйтіп 15 минуттан кейін қайтып келсе, көбісі жаңағы бір зефирді шыдай алмай жеп қойыпты. Балалар ойны кішкентай. Сөйтіп жаңағы жемей қалған 4-5 баланы екінші зефирін береді, олар екінші зефирін алып кетіп қалады. Одан кейін барып 20-25 жыл өткеннен кейін жаңа экспериментке қатысқан балаларды тексеріп көрсе, жаңа екінші зефирді күтіп төзімділік, шыдамдылық танытқан 5 бала бұл өмірде қалған 10-на қарағанда едәуір үлкен жетістіктер жеткен азаматтар екен. Мына ақшада төзімділік, шыдамдылық, тәртіп, сосын жоспар керек. Осы 3-4 нәрсені балаға кішкентайынан үйрету керек. Жоспар не аласың? Содан кейін мектепке жаңағы біздер өзіміз таңертең кешке дейін жұмыста жүргеннен кейін балаға деген махаббатты бір нәрсе сатып алу, бір нәрсе сатып беру арқылы ақшамен толтырамыз. Сол кезде магазинге барған кезде қатты махаббаттарын жақсы көріп батсаңыздар, баланы бір нәрсе алды үйрету. Мен өзім баламды сөйтіп үйреттім. Бір нәрсе аласың. Ана байғұс бала ананы бір иіскеп, мынаны бір орнына қойып, дүкеннің соңғы шетіне шыққанша басқа бір нәрсені қолына ұстап тұрады. Ол әрине мен үшін ана ретінде қиын. Бірақ мен соған оны үйреттім. 3 баламды солай үйреттім. Неге десеңіз, бала жалпы өмірдің барлығы таңдаудан тұрады. Егер сіз бір нәрсені, бала дұрыс мынаны мен жегім келеді, мынаны ішкім келеді деп бір затты жан қалауын дұрыс сезініп, дұрыс таңдау жасай алса, сол кезде бала таңдау жасап үйренеді. Ол бір. Екіншіден, мынау қанша теңге тұратын бала білу керек. Солай, сол баланың алатын заттарына қатысты өзі таңдау жасап, сол ақшаға өзі бала бейімделе бастайды. Ол қанша тұратын біліп, қанша жинау керек екен. Сосын жаңағы ең негізгі нәрсе артынан болатын контроль. Қадағалау. Алды ма, алған жоқ па? Қанша сдача алды? Сдачаны қай жерде жіберді? Біздерде 500 теңге береміз, 100 теңге, 120 теңгені жіберіп шашып жатады үйде. Сол 120 теңгені әкеліп капельникке салдыру. Бала кішкентайынан бастап 100 теңгені қадірлемесе, ертең 1000 теңгенің үстінен тапап өтеді. Балалар неліктен жерде жатқан iPhone нелер тапап үстінен өте береді. Неге десең, қадір жоқ. Ал қадірлеуді әке-шешесі басынан үйрету керек. Бұрын көп жаңағы қаржылық сауаттылық туралы тренингтерге қатысам ғой. Жалпы ақша энергия ол. Мысалы, мен жаңағы оқырмандарыма да айтып кетейін. Мысалы, сіздің қалтаңызда дым ақша жоқ, сіз дүкенге кіресіз. Дүкенші сізге келіп, сізге не көрсетейік, что вам показать, какой платье дегенде сіз ақшаңыз жоқ болғандықтан сіз не уверенный болып тұрасыз. Жоқ, маған ештеңе көрсет, керек емес деп ұялып тұрады ғой, ақшасы жоқ адам. Ал егер сен қалтаңда $1000 болса, сен қалай кіресің дүкенге? Өзіңе уверенный болып, так, ананы көрсет, мынаны көрсет, мына тапочканы кимеймін, ана туфлиді кием деп. Сол себепті қаржылық сауаттылық, ақша деген ол энергия. Ең бірінші очередь өзіңізге уверенный болып жүргіңіз келсе, өзіңізге сенімді болғыңыз келсе, сізде қор болу керек. Сіздің депозитіңізде минимум ең жоқ дегенде $1000 тұру керек. Мен де сөйтіп айтам құрбыларыма да. 3-4 айлық қор болу керек. Иә. Жаңа қанша ай шығыс болады? Мысалға 200 000 теңге айлық шығыс болса, соның 3-4 айын жаңа 600-800 000 теңге міндетті түрде жоқ ретінде қаржылық қор қалыптасу керек. Кез келген жанұяда. Пандемия кезінде, неше көптеген жұмыссыздық кезде көрдік қой бәріміз неше түрлі жаңа Алматыда қаңтарды кезінде. Сондықтан осының барлығы қаржылық қол, ол келесі этап. Шығыс пен кіріс теңеспей қаржылық қор жайында айту ертерек болады халыққа. Сондықтан ол келесі этапта жаңа өзіңіз дұрыс айтқандай артта жиналған бір кішкене болса да қор болу қажет.
қаржылық деген жазу жазғанда ең бірінші сіз шықтыңыз Инстаграмда. Ал мен оқырмандарыма ақшаны қалай жинау керек? Жалпы ақша жинаудың өзінің бір тәсілі бар ма? Иә, бар. Ақша жинаудың түрі бар. Бірақ менің жұмыс жасайтын тәсілім кез келген ақша мақсатқа ғана жиналу керек. Мақсатсыз жиналған ақша ол көп уақытта ол кез келген азаматтың өмірінде болады. 10 мың, 20 мың теңгені жинап келіп, 100 мың болған кезде мәшинесі сынады. Тағы бір ақша жиналған кезде тағы бір нәрсе, тағы бір нәрсе шығыстар шығып тұрады. Егер сіздің ақшаңызға қатысты мақсатыңыз болмаса, ол ақшаға басқа мақсат келеді. Сондықтан кез келген азамат мен үй алам, мен машина алам, мен шетелге барам деген өзінің нақты мақсаттары болса, кез келген азамат дұрыс мақсат қоя отырып, дұрыс уақытымен, дұрыс санаумен өзінің қаржылық мақсатын міндетті түрде анықтау қажет. Мысалы, қазір жаз уақыты бәрі теңізге барады, Түркияға бару. Мысалға 1 миллион теңге жанұяңызбен. 1 миллион теңгені сіз осылай Түркияға барам дегелі уже 5 жыл өтті. Әр жылда мен осы келесі жыл точно барам деп жүресіз. Сол келесі жыл точно барам деп қалдырмай, осы бүгінгі күннен бастап, егер соны шешім қабылдаған болсаңыз, ровно 1 миллион теңгені аласыз. 1 миллион теңгені 12 айда ма, ровно 12 айға бөлесіз, соны шамамен 80 мың теңге где-то ақша шығады. Сол 80 мың теңгені ай сайын бір шот ашып, шоттың аты шетелге қыдыру. Сол 80 мың теңгені ай сайын сол шотқа басқа ақшалармен шатыстырмай жинап отырасыздар. Ақша жинау деген сол. Бір. Екінші, үй алам десеңдер. Үй алам деген кезде, мысалға мен өзім 5 жыл отбасы банкте істедім. Адамдар ойлайды, мен 5 мың теңге, 10 мың теңгені ақша жинасам үй алады екен. Ол олай емес. Сен нақты білуің керек, қаяқтан үй аласың, қашан үй аласың, қандай ақшаға үй аласың. Мен осы 3 жыл ішінде Астанадан 2 комнаталы, ол 3 жыл ма, ол 5 жыл ма, қазір санаймыз. Мен Астанадан 1 комнаталы үй алғым келеді. Мысалы 10 миллион теңге, 12 миллион теңге. Мен оны енді түсінікті, сен 100% жинай алмайсың аз уақытта, енді көбіне жай халық қой. Мен оның 50% ақшасын жинауым керек. Немесе жоқ дегенде 20% ақшасын жинауым керек. Сол 12-15 миллион деп алсақ, 15 миллион теңгенің 20% 3 миллион теңге, оның жартысы 50% 7,5 миллион теңге. Қарайсыз. Так, мен 3 миллион теңгені 3 жылда төлеймін, жинаймын. Немесе мен 7,5 миллион теңгені 3 жылда, 5 жылда жинаймын деп, конкретно соманы шығарып, оны конкретно айға 3 жыл ма, 6 айға, 6 жылға, 60 айға бөліп, немесе 5 жылға, 6 жылға бөліп, конкретно сосын сол сомасын шығарып, сол соманы жинай бастаймыз. Ай сайын. Сол ғана дұрыс. Неге десеңіз, біздер ойлаймыз, жарайды, ертең бүйте салам, ол бүйте салам, сөйте салам, бәрі кредитке келеді. Біздерде мына қаржылық сауаттылықтың жоқтығы, қаржылық қордың жоқтығы, қаржылық мақсаттың жоқтығы, біздерде үй алатын арман бар. Ол мақсатқа айналмаған, ол тек жай ғана қиял, ол жерде іс-әрекет жоқ, мақсат жоқ. Одан кейін не істейді? Біздің қазақ халқында алғашқы жарнаның өзін кредитке алады, сосын барып кредит алады, ипотека, сосын әрі ипотека, әрі тұтынушы несиені төлей алмай, күшті қылып ремонттайды оны, күшті қылып новоселье жасайды, содан кейін әңгіменің бәрі содан кейін басталады. Сондықтан алғашқы жарнаны тұтынушы несиеге алуға болмайды. Оның барлығын тек қаржылық мақсат арқылы мақсатқа ақша жинау қажет. Ол үйге де қатысты, машинаға да қатысты. Ер азаматтар машинаны жаңарту үшін нақты мен бір күні болмаса бір күні машинамды ауыстырамын емес. Конкретно цель. Мен қазір мынандай машина айдап жүрмін. 70-тік Камри алам. Қазіргі машина мынандай, ортасындағы разница ақшасы мынандай, ол ақшаны жинау үшін маған 2 жыл керек, 3 жыл керек деп ақшаны нақты санап, сосын шыдамды, тәртіпті түрде сол ақшаны жинау керекпіз. Біз шыдамдылық құрсын, сол әлі жүрем бе, 5 жыл ол 70-ші Камри уже мода болмай қалады деп шыдамдық танытпасаңыз, онда шауып барып не істейсіз? Несие. Ал сіздің 5 миллион, 10 миллион теңгеге алған машинаңыз 10 миллион мен 20 миллион теңгеге айналады.
Өз график договорларыңызды қараңыздар. Миллионға алған нәрсеңіз 1,8 миллион болады, 2 миллионға алған нәрсеңіз 5 миллион болады. Сөйтіп пайызға пайыз төлейсіз. Сөйтіп пайызға 10 жыл, 5 жыл қиналғанша 2 жыл сол ақшаны өзіңіз де жинап ала аласыз. Сондықтан менің ең бірінші айтатыным, кез келген ақша тек қана мақсатқа келеді. Мақсатсыз жиналған ақшаның өзіне басқа мақсат келіп тұрады, ол бірінші. Екіншіден, мақсатсыз жинамағаннан кейін кез келген адам өзінің соңғы конечная цель дейміз ғой, соңғы мақсатын көрмегеннен кейін ол ақша жинауда тұрақсыз болады ол кісі. Тұрақтылық жоқ қой. Бізде мына жалпы несие төлеу мәдениеті бар да, бізде ақша жинау мәдениеті жоқ. Біз мәдениетсізбіз. Ақшаны біреудің ақшасын ұстап жүрген сияқты кәдімгідей ұстаймыз. Сондықтан қаржылық мақсат дегеніміз ол үлкен жақсы тақырып. Қаржылық арман мен мақсаттың айырмашылығы, арман жай ғана қиял. Ал мақсат сол арманды орындаудағы біздің іс-әрекетіміз. Сондықтан жақсы армандарыңды жазып, 30, 40, 50 арманың жазып, соның ішінен 5-10 арманыңды алып, сол 5 арманыңызға, сол 5 арманыңызға нақты мақсат қою. Мен мына арманым қашан орындалады? Мен ол үшін не істеуім керек? Ол үшін мен ай сайын қандай іс-әрекет жасауым керек? Қанша ақша ай сайын жинауым керек деген нақты мақсат болу керек. Кез келген мақсатқа егер сіз тәртіпті, жүйелі түрде ақша жинайтын болсаңыз, жетуге 100% болады. Вот кредит алғанда просрочкасы көп адамдар не болады? Сіз кеше айтып жатырдыңыз ғой, ең бірінші несие алғанда ең болмаса просрочка жасамаңыз деп. Несие алған кезде ең бірінші просрочкаға шықпау керек. Қара тізім. Қара тізім ол жаңағы азамат совсем уже несиесін төлемей, кредиті 90 күннен асып кеткен кезде, ол жаңағы первый кредитный бюрода азаматтың атында мына кісінің төлем қабілеті жоқ деген анықтама шығып тұрады. Қара черный списокқа кірмеу, ол черный списоктан шығу мүмкіндігі бар. Графикке кіресіз. Бірінші ол графикке кіру. Екіншісі заңды түрде, егер сізге коллекторлық компания сізге отказ беріп отырса, заңға жүгіне отырып графикке кіру, немесе заң арқылы өзіңіздің уақыт алу, уақыт шегерімін алу. Сол кезде счеттарыңыздың арестін бәрін босатуға болады. Немесе үшіншісі ол жеке адамның банкроттығын жариялау. Соңғы заңдамаларға байланысты мына телевизиядан көріп жатамыз, мына компания банкрот болыпты деп. Сол сияқты кез келген жеке тұлға мен банкротпын деп жариялауға құқылы. Ол кезде жаңағы басындағы несиелер кешіріледі, немесе тағы басқа мүмкіндіктер бар. Бірақ ол мүмкіндіктерді ол қолдана отырып, болашақта басқа мүмкіндіктерге мүмкін қол жеткізе алмауы мүмкін, немесе балта шабуы мүмкін. Сондықтан қара несие тарихы деген кезде, немесе счеттарың арестқа түссе, әркімге жалынбай, мойынмен, қолмен алған нәрсені мойынмен көтеріп, барып саналы түрде жауапкершілік алып, мен бұл кредитті алдым, бірақ қазір осылай төлей алмай жатырмын, бірақ төлейм деп алдарына барып, басқа жаңа шартқа қол қойып, тек қана өзіңізге алған кредитті тек қана өзіңіз ғана төлейсіз. Егер осы өмірде болса өзіңіз төлейсіз, өмір бойы қарыз боласыз. Осы өмірде болмасаңыз, анау-мынау болған жағдайда бала-шағаға ол мұра емес, несие ретінде қарыз қалады баласына. Сондықтан осы өмірде мүмкіндігінше қарыздан құтылу қажет. Сол қарыздан құтылу ол мүмкін. Ол біз бүгінгі қабылданған дұрыс шешімнен басталады. Себебі мен білем, мен көп мұғалімдерді танимын. Мектептерде қарызға ет әкеледі ғой. Кастрюль, мұғалім неге қарыз емес? Оның кастрюльге де қарыз, ол пастельге де қарыз, етке де қарыз, құртқа да қарыз, майға да қарыз. Арифлеймға да қарыз, костюмге де қарыз. Осы мұғалімдерге айтқым келеді. Мектепке әкеліп сатқан заттың барлығын ала бермеу керек. Себебі мектепте обязательно, любой мектепте ет әкелетін апа болады. Обязательно любой мектепте костюм турецкий әкелетін апа болады. И ол адамдардың барлығы сол костюмді де бәрін де ала береді. Және кредиті болады ол мұғалімнің міндетті түрде. Сол себепті қаржылық сауаттылық керек дейсіз ғой. Қаржылық сауаттылық барлық адамға керек.
ол кішкентай еңбектеген баладан бастап қартайған кәрі шалға дейін. Мына қаржылық сауаттылық тура қазір керек. Мына біз сізбен замандаспыз. Мына 97 жылдан бастап өтілі, еңбек өтілі болмаған азаматтардан мемлекет тарапынан зейнетақы қорынан бізге ақша бөлінбейді. Иә. Өзіміздің зейнетақымызды өзіміз қамтамасыз етуіміз керек. Яғни, егер болашақта қамсыз кәрілікпен өмір сүргіміз келеді десең, қазірден бастап қарыздың бәрін жауып, жаңағы несиені жауып, қарызды жауып, жеке тұлғаның алдында қарыз жауып, өзімізге болашаққа қамсыз кәрілік, пенсионкамыз бар, малымыз бар, алтынымыз бар, жан-жақты өзіміздің ақшамызды, инвестициямызды қамтамасыз етуіміз қажет. Енді біз бүгінгі студиямызда инвестиция, сіз жалпы маған неше күннен бері айтып жатсыз, бірінші стадиясы хотя бы халықты кіріспен шығыс теңестіріп үйретейік деп, ары қарай қаржылық сауаттылықтың әртүрлі екінші саты, үшінші саты, төртінші сатысы бар екен. Инвестиция, қандай құнды қағаздар, енді оған әлі біздің халық келген жоқ. Мен қазір қараймын, тіпті тегін сіздердің қаржылық сауаттылықтарыңызды артамыз деп отырған халық әлі дайын емес. Бір жылдары білесіз ба, халықты жаппай компьютерге оқыту болды. Бесплатно, кәдімгі әрбір көшеден ұстап алып компьютер оқы деп оқытты да, үкімет тарапынан сондай науқан болды. Қазірде президенттің тапсырмасымен қарызсыз қоғам деген жоба өтіп жатыр. Аманат партиясында. Соған да мен әкімшіліктен естігенім, соған да адам әкеле алмаймыз дейді. Апта сайын 70 адамды оқытуымыз керек. Кәдімгі ол жерде де үйретіп жатыр дейді осыны. Сонда біздің халық әлі білім алуға дайын емес пе? Келеміз бе біз оған? Міндетті түрде біз оған келеміз. Екі жолмен келеміз. Бірінші, тығырыққа тіреліп келеміз. Екіншісі, халықтың еңсесі көтеріліп, білімі көтерілген кезде ғана келеміз. Біздер мына қарыз адамның еңсесі төмен. Қарыз адамның ештеңкеге зауқы жоқ. Қарыз адамның көңіл күйі жоқ. Ол жаңағы көбіне олардың деңгейі басқа вибрацияда болады. Ол кісілер қарыз болғандықтан құлқылары болмай, көңіл күйі болмай, өмірге деген талпынысы болмай, оларда неше түрлі жағдайлар болып жатады. Мен айтайын деп едім, қарызы бар адам, мысалы, жалпы жеке кәсіпкерлер туралы да, мысалы, біз жеке кәсіпкерлер ешкімге құл емеспіз, ешкім найыммен жұмыс жасайтын адамдармен біздің айырмашылығымыз, біз тәуекелге бел буып, осындай ақша тапқымыз келе ме, табамыз. Ал найыммен жұмыс жасайтын адамдар, жалдамалы жұмысшылар, олар кредит алып алады, жаңағы 8 сағат жұмысымен уақытын өткізеді, жарты айлығы жаңағы қарызға кетеді, жарты айлығы жаңағы кредитке кетеді, сосын салбырап, бір арманы да жоқ, мақсаты да жоқ, бір сарынды өмір сүреді. Сол себепті сіз осы алтын уақытыңызды бөліп, осы біздің Маңғыстауға келіп, өзіңіздің біліміңізбен бөлісіп, халықтың қаржылық сауаттылығын ашуға көмектескеніңізге, жалпы осы ниетіңізге рахмет. Қазаққа болсын деп жүрген қазақтың қайсар қызысыз, бәріміздің мақсатымыз бір. Сол себебі мен тіпті мына дайректті аштам, мен кейде сбор жасайым. Сол кезде, мысалы, мен 5 балам бар, 6 балам бар, кредитте отырмын. Кейбір адамдар қызық, қолмен істегенді мойынмен көтермейді. Сосын жаңағы қаржы пирамидаларына салады. Сол осы туралы қазір мен тіпті сөзімді аяқтайын деп жатырмын. Қараңызшы, жақында бір мұғалім жазды. 3 миллион ақша салдым, бір компанияға Ақтаудан үй алам деп дейді. Сол компанияда жоқ, үйде жоқ, қалдым дейді. Қаржы пирамидасына, скорее всего, ақша салған. Осы қаржы пирамидасын
халық білмей қалады. Осы халыққа түсіндіріңізші, бір құттай зат алып тез кішкентай бір ақша салып тез байып кеткісі келе ма? Тез баюдың түбі шикі. Біріншіден, көбіне қаржылық пирамидаға ұшырайтын азаматтар, ол біріншіден сенгіш азаматтар, екіншіден қараңғы азаматтар, үшіншіден білімсіз азаматтар. Ол компания бойынша толық ақпарат кез келген кезде білуге болады. Бірақ мына жаңағы аспандағы айды саған алып берем деп сендіреді ғой. Олардың да өзінің жұмысы бар ғой. Сондықтан мына жалпы кез келген уақытта мен саған очередь жасап берем, мен саған кезектен тыс үй алып берем, мен саған басқа кредит алып берем деген азаматтарға сенбеу қажет. Ол заманнан бәрі өтті. Кез келген кезек ол автомат түрінде беріледі. Кез келген кезекке ол автомат түрінде қойылады. Кез келген үйді, әкімшіліктің үйін, тағы да басқа жердің барлығын прозрачно, автоматты түрде сайт арқылы жасалынады. Мына көбіне біздің алданып қалатын жаңағы себебіміз, жаңа саған 3 миллион теңгені бере қал, мен саған үй алып берем дегенде, сол соңғы мүмкіндік ретінде қарайды. Сол соңғы мүмкіндікті мен де жұрттан қалмай қолданып алыңшы деген мақсатта оны сендіреді. Ол адамды оны да сендіріп тұр ғой. Оны сендіреді. Сондықтан ең бірінші сол айтарым біздің қазақ еліне, ештеңке жайдан жай келмейді. Және де кез келген азамат сізге заңға қайшы бір нәрселерге айтатын немесе сіздерге жаңа обещать ететін болса, онда оның түбі шикі деген сөз. Мына көбіне сетевой маркетингта да мына көбіне сол немесе жұмыс жасағысы келмейтін азаматтар барады, немесе өз қолынан келмейтін азаматтар барады. Және де жаңағы осындай кооперативтарға немесе қандай да болмасын алаяқтарға өзінің осы күнге шейін өзінің жасап жүрген дүниелеріне нәтиже болмағандықтан соңғы шешім, соңғы мүмкіндік ретінде баратын болады. Сондықтан қаржылық жоспар жасап, қаржылық қорды қалыптастырып, қаржылық мақсат жасап, кез келген нәрсеге жетуге болады. Ол үшін өзіңіз бірінші өзіңізге сенуіңіз керек, өзіңізді жаңа мойындауыңыз керек, кредитіңіз барын, қарыздың барын мойындап, ол бәрібір сіз аннан-мұннан қашып телефонды алмаған бәрібір тауып алады. Сізге звондамаса да құдағайыңызға звондап тұрады бір күні. Табады бәрібір сізді. Сондықтан жаңа қолмен алғанды мойынмен баспен көтеріп, қарыздарды жауып, ақшаны жинап, пайсыз да, ипотекасыз да, қарсыз да, ломбардсыз да барлық нәрсеге қол жеткізуге болады. Барлығы тек қаржылық жоспар арқылы. Қаржылық жоспар, көрпеңе қарап көсіл, әлің келмейтін шоқпарды беліңе байлама деген сөздерді мен көп жазам. Солай болу керек шығар. Солай болу керек. Себебі және де мына Инстаграмда лото сататын келіншектер көбейіп кетті. Қазір 100 теңгені сатта мына машинаны ұтып ал дейді. Бұның барлығы лудоманияға әкеле ма? Әкеледі. Мысалы, үйде отырған келіншектер 5000 теңгеге лото сатып алып отырады ғой бір. Қазір мына 100 теңгеге 5000 теңгеге 50 билет берем тек. Қазір сіз мына үйдің иесі боласыз дегенде, ол да жаңа лотерея. Ставка қоюмен бірдей. Ставка қоюмен бірдей ма? Лотерея, лото ойнау, жаңа карта ойнау ақшаға, оның барлығы лудоманияның бастамасы. Сонда жаңағы мен үй ұтып алам, машина ұтып алам деген келіншектерде ол да азарт дейсіз ғой. Ол бірінші кішкентай азартқа керек. Ол өзі білмей қалады қалай оған кіріп кеткен. Бірінші кішкентайдан пробовать етеді, жаңа тестировать етіп көреді. 5000 теңге, 3000 теңгеден ба? Ол да бір өзінің оның да механизм бар ғой. Сен 500 теңге салып 1000 теңге ұтқыздырады саған, 1000 теңге салып 2000 теңге ұтқыздырады. Сөйтіп сен соңғы 10 миллион теңге салған кезде ұтылып қалуы мүмкін. Осы жерде мен де өзім оқырмандарыма айтқым келеді. Ештеңе бұл өмірде тегіннен тегін берілмейді. Маңдай термен, табаның кірімен жету керек. Заслуженно. Сіз 100 теңге лото сатып алудың өзі, сіз лохотрон жаңағы, лудоманияға жол беріп тұрсыз. Себепші болып тұрсыз деген сөз. Сол себепті Инстаграмда билет сатып ал, қазір билет алып, үй алып ұтып ал, көлік ұтып ал дегенге Инстаграмдағы блогерлердің жарнамасына жүгірмеңіз деп айтқым келеді.
себебі сіздің азартыңыз сіздің емізіп отырған балаңызға беріледі, сіздің тамақтап отырған үйдегі барлығы бала шағаңызға беріледі. Сіз қандай жолды жүріп өтесіз, сіздің балдарыңыз соны қайталайды. Ол жаңа жанұялық модель дейді. Кез келген жанұяда әйел азамат пен ер азамат отбасылық бюджетқа ие болмаса, баласы да қызы да сол модельді қайталайды. Сол себепті өзіңіздің балаларыңыз тәртіпті, қаржылық сауатты болсын десеңіз, бірінші өзіңізден бастаңыз деген келеді. Ал Әсел ханым, біз манадан бері әңгіме айтып отырмыз. Ал өзіңіздің ішкі түйсігіңіз әттеген-ай, мен мынаны айтпай қалдым-ау деген сұрағыңыз бар ма? Енді көп нәрсе айтылды. Ақылы жеткенге жетеді деп ойлаймын. Ал жалпы менің айтарым, мына егер сіз жаңағы өз уақытыңызды ақшаңызға игере алмасаңыз, ақшасыз уақытыңыз сізді игереді дегеніміз, ол әр уақытта кез келген қаржылық ұйымның өнімдерінің құлы болу. Сондықтан құл болмай, еңсеңізді көтеріп, ақшаларыңызды санап айтып жатады, мен мына итак 100 000 теңге, 200 000 теңге, оның не санайтыны бар деп. Сол сіздің санамағандықтан сіздің санайтыныңыз жоқ болып отыр. Санаған кезде сіздің санайтын затыңыз болады. Барлығын күнделікті 5.000 теңгеден, 1000 теңгеден бастаймыз. 1000 жол тарап бір қадамнан басталған. Сондықтан қорықпаңыздар, бастаңыздар. Адамбыз, қателесеміз, бірақ ең маңыздысы уақытында сол қателікті мойындай отырып, келесіде оны қайталамау. Қаржылық сауаттылық дегеніміз, ол сіз бен біздің ертеңгі жарқын болашағымыз, баламыздың білім алуы, өзіміздің қамсыз кәрілікте сапалы ғұмыр кешуіміз. Адамдар бұл өмірге ішіп жеу үшін келген жоқ. Бұл адамдар өмірге сапалы ғұмыр кешу, саналы ғұмыр кешу үшін келген. Сондықтан әр қайсыңызды әр күнде саналы түрде шешім қабылдап, сапалы ғұмыр кешуге шақырамын. Барлықтарыңыз аман болыңыздар. Маған Маңғыстау тұрғындары жалпы Ақтау өте қатты ұнады, өте қатты қуаныштымын. Батыстың қызы екеніңізді айта кетіңіз. Мен Орал қаласының тумасымын. Өзім де 16 жасымда Алматы қаласына кеткен болатынмын. Одан кейін қанша ел араладық, қанша жерде оқыдық. Мен өзім шетелде, Германияда оқыдым, Мәскеуде президент академиясын бітірдім. Алматыда транспорт академиясын бітірдім, финансы, кредит. Советский торговляда оқыдым. Канадалық Эриксон коуч мектебін бітірдім. Енді оқыған нәрсе көп қой. Соның барлығы қазағыма бір болсын, бір қазағыма жанашыр ретінде болсын екен деп ойлаймын. Жаныма шыт шыны керек бар ғой. Кейбір кезде қатты жаныма ашқан кезде түнде ұйықтай алмай қаламын. Маған да көптеген жеке хаттар келеді. Әсеке ханым, менің инстаграмыма жазылып отырыңыздар. 1000 қазаққа түсінетін ол жерде ақпарат бар. Қарсыз қазақ деген соңғы осы 500 азаматқа үлкен тегін жоба жасаған болатынмын. Мен де қазақтың еңсесін көтеріп қарсыз болса екен деген жақсы ниеттемін. Сондықтан бар болайық, бай болайық. Және де баланы да, жолдасты да, үкіметті де кінәламай, кез келген қателікті мойындай отырып, өзімізден бастауымыз қажет деп ойлаймын. Асеке ханым, рахмет. Тағы да алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Біз сізбен неше күннен бері ауыл елді аралап жүрміз. Түйсігіне жеткен адам. Біз күнде 100 адаммен кездесіп, соның бір 5-еуі жаңағы неден шықса, болото дейді ғой, жаңағы батпақтан шықса, бізге соның өзі жеңіс. Қазірден бастап біздің қазақтың әйелдері, біз қазақтың әйелдерін оқытып жатырмыз ғой. Солай бірдеңе түйсе, сіздің сізде батыстың қызы екенсіз, батырып айтады екенсіз, ақшаларыңызға ие болыңыз, әйтпесе сізді арманы мақсаты бар адамдар сізге ереді деп айтып жатырсыңыз, денсаулығыңызды дұрыстаңыз деп.
сол біз жақсы ақпарат бердік деп ойлаймын барынша. Рахмет. Ертең бұйыртса Мұнайлы ауданы ары қарай жол жүресіз. Енді жақсы, бұл біздің соңғы жобамыз емес деп ойлаймын. Өйткені сізді тағы да Маңғыстауға шақырамыз. Сіздің бойыңызда білімнің барлығын тағы да көп адам, бізде 800 мың халқы бар елміз. Біз где-то сізбен осы соңғы күндері 700 адам оқытқан сияқтымыз. 700 мыңға жуық адам оқыттық деп ойлаймын. 700-дің ар жақ бер жағы. Себебі ертең әлі білмей тұрмын қаншама адам келетін. Ал бізде Маңғыстауда 800 мың халқы бар. Сол себепті біздің әлі оқытатын неміз аудиториямыз көп. Әр қазақтың жаңағы отбасы барлығы осы қаржылық сауатсыздықтан болып жатыр ғой қазіргі проблеманың бәрі. Біз әлде бұл жобаның, бұл соңғы жоба емес, біз әлде жұмыстанатын боламыз. Сізге үлкен рахмет, табыс тілеймін. Тағы да бізге жаңа энергиямен, жаңа біліммен, сіз өзіңіз үнемі ізденіп, білім алып жүретін жан екенсіз. Бізге тағы да келеді деп ойлаймын бұйыртса. Көріскенше күн жақсы болсын. Достар, сіздерге барынша қаржылық сауаттылық туралы ақпарат бердік деп ойлаймыз. Қаржылық сауатты болыңыздар, отбасыңыздың бюджетін жоспарлаңыздар, ешкімнің құлы болмаңыздар. Көріскенше күн жақсы болсын, сау болыңыз. Рахмет. Ал осы ақпаратты бір адам көрсе, поделицаны басып, WhatsApp, Instagram, Facebook желісінде бөлісіп, ағайын, тумалас, бала, келін, үйдегі әже, ата бәрімен бөлісіңіздер, достарыңызға таратыңыздар, біздің каналға жазыла отырыңыздар.